қайырлы таң оқушылар сауат ашу сабағымыз бастаймыз біздің өтіп жатқан бөліміміз саяхат деп аталынатын иә балалар естеріңде болса кешегі сабақта біз ә мен әрпін және табиғатқа саяхат деген тақырыпты өткен болатынбыз жаңа дыбыспен танысқанбыз оның жазылым мен айтылым ережесіне назар аударып кеше біраз сөздерді оқып үйренгенбіз енді бүгінгі сабағымызда жалпы бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты ә бар сөздерді жатқа жазып қаншалықты меңгергенімізді анықтайды екенбіз яғни сөздік диктанттан бастайды екенбіз Тұнтан дәптерлеріңді алып қолдарыңа қаламды алып дайындалып отырыңдар деген сөз келесі екінші мақсатымыз жаңылтпашты оқып жатқа айты үйренеміз біз алдыңғы сабақтарда жаңылтпашты қалай жатқа айту керек екендігін үйренген болатынбыз соны бүгінгі сабақта қолданады екенбіз және де әріптерден сөз құрап үйренеді екенбіз жақсы егер сабаққа дайын болсақ қолға қаламды алып менімен бірге мына сөздерді қайталап шығайық ән сән дән дәрі тәтті міне осы сөздерді біз қазір жатқа жазып үйренеміз естеріңде болса оқулықтарыңда ә, оқулықтың оң жақ ә, шетінде ә, осы сөздер ә, шананың үстіндегі қалада жазылған иә оны сендер кеше ашып оқып жаттап ұм, бағанағы үйренген шығасыңдар енді бүгін қаншалықты меңгергенімізді осы сөздік диктант жазу арқылы өзімізді тексеруімізге болады яғни бағалайды екенбіз және кімде осы бес сөзді қатесі жасып шықса ә, оның бүгінгі сабақтан алып шығатын сыйлығы бар екен ал жақсы егер сабағымызға дайын болсақ бірінші сөзден бастап жазайық әрбір сөзге сәйкес бізде экранда суреттер көрсетіледі екен соған қарай отырып әдемілеп жазайық жаңа жолдан азат жолдан бастаймыз бас әріппен жазамыз одан кейін қалған өтір арқылық, сөздер үтір арқылы кіші әріппен жазылатынын есімізден шығармайық бірінші сөзді жазайық ән ән қандай дыбыстарды естіп тұрмыз соны жазады екенбіз жазып болсақ үтір қойып келесі сөзді қасына жазамыз кіші әріппен сән мінекей сән деген сөз әдемі киім деген мағынаны білдіреді сән жақсы жарайсың өтірді қойып келесі сөзді жазайық дән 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 дегенді біліп тұрмыз иә бидай арпа сұлының яғни өсіп шыққандағы жемісін дән деп айтады екенбіз дән келесі сөзіміз дәрі дұрыс айтасыңдар дәрі суреттен көріп тұрмыз балалар қауіпсіз ережесін сақтауымыз керек дәріні білмей жатып ішуге болмайды екен иә келесі сөзіміз ең соңғы сөзіміз иә өздерің көріп тұрғандай бұл неге қандай қатысты сөз екен тәтті жазамыз тәт т. енді сөзімізді тексеріп шығайық қандай сөздер жаздық бірінші ән сән дән дәрі тәтті өте жақсы енді тексерейік ән сән дән дәрі тәтті қолымызға қарындашты алып дұрыс жазған сөздің үстіне яғни нүкте белгілеп қойсақ болады бір белгіні қойсақ болады дұрыс болса егер бес сөзімізде дұрыс болса ендеше сен бүгінгі сабақта яғни хоккейдің мен оның кішкентай ә, ғана шайбасын ұтып алдың деген сөз екен келесі егерде үш сөзің ғана дұрыс болса онда конькидің аяққа кетін аяқ киімін ұтып алдың деген сөз егерде екі ақ сөзің дұрыс болса онда теннис бағанағы тенниске ойнайтын құралдарды ұтып алдың деген сөз екен ал енді бірақта аз сөз жазып қойдым көп сөзім қате болып қалды деп уайымдама келесі тағы да біз ә келесі сабақта тағы да қайталаймыз сол кезде осы қателігіңді жібермеуге тырысып көр жарай ма жақсы енді келесі кезекте балалар қалың дәптерімізді жауып оқулығымызды алдымызға жақындатайық жақындаттың ба жарайсың екінші оқу тапсырмасына саусағыңды апара ғой бұл жерде мынандай тапсырма беріліп тұр екен жаңылтпашты оқы және жаңылмай жатқа айтып көр балалар біз өткен сабақта жаңылтпашты жатқа айтудың бір ерекше әдісімен танысқан болатынбыз ол қандай әдіс еді дұрыс айтасыңдар кез келген жаңылтпашты өлеңді жаттау үшін ол жердегі сөздің мағынасын түсінуіміз керек солай емес пе егер де түсінбесек біз оны жаттай алмаймыз яғни сөздің мағынасын түсіне отырып оны көзімізге елестете отырып жаттаудың біз әдісін үйренгенбіз ендеше мына жаңылтпашты мен қазір оқиын сендер мұқият тыңдап көздеріңе не елестейді соны ойланып естерінде сақтап отырыңдар көзімізді жұмайық алдымен мына сауалға жауап беріңдерші балалар малшы деген сөзді сендер естігендерің бар ма малшы деген ол кім дұрыс айтасыңдар қыстың бағанағы қаһарлы қысына да қарамай жаздың аптапты ыстығына қарамай яғни көктемдегі жауын шашынға қарамай күздің бағанағы ызғарлы суығына қарамай малды бағатын адамды яғни үйдегі төрт түлік малды бағатын адамды Аң, малшы деп айтады екенбіз енді көзіміз көзімізді жұмайық та мен оқыған өлеңнің жаңылтпаштың мағынасын түсінуге тырысып көрейік келген малшы әрі әнші әрі аңшы қалай ойлайсыңдар балалар бұл жеңіл ме екен бұл жаңылтпаш келген малшы біздің көзімізге малшы елестеді яғни иә келген малшы міне мал бағып кетіп бара малшы әрі аңшы әрі иә әнші яғни ән айтып жүргендігін біліп тұрмыз иә мал баққанда адам іші пысыққан кезде ән айтады келген малшы әрі әнші әрі аңшы яғни малшының мүмкін өзінің қыран бүркіті бар шығар қолына үйреткен немесе ә, жақсы үйреткен құмай тазысы бар шығар сонымен аң аулайтын шығар бос кезінде деген сөз енді қанекей бір рет айтып көрейік келген малшы әрі әнші әрі аңшы өте жақсы жақсылап қайталадыңдар деген ойдамын жатқа сендерге ә, бұл жалылпашты жаттау қиынға түспеген шығар өйткені суретке қарап отырып ақ айтуымызға болады тағы бір рет қайталайық келген малшы әрі әнші міне мына әншінің қолында сыбызғысы тұр әрі әнші әрі аңшы <хи> жарайсың келесі енді оқулығымыздың соңында үшінші оқу тапсырмасы берілген екен әріптерден сөз құрап оларға сәйкес суреттерді таңдаңдар дейді ә, бірінші суретте қарап отырсақ бірден біз байқай қоямыз бұл жерде қандай әріптер д і р е ә р ә, г дейді бірден білеміз қандай сөздер екен дұрыс айтасыңдар дәрігер келесі суретке қараймыз ә ш е т дейді сөздерге қарасақ бұл қандай сөз болуы мүмкін дұрыс айтасыңдар әтеш бұл жерде мына суретіміз орны ауысып кеткен екен иә әтеш үшінші суретпен сәйкестеніп тұр екен яғни үшінші сурет баланың орнына келу керек екен үшінші сөзімізд яғни дөңгелекшелерде д р н и ә у дейді бұл сөз болуы мүмкін қалай ойлайсыңдар дұрыс айтасыңдар дәурен сонымен біз кей ә, бағана шатасқан әріптерді орнына келтіріп әрбір суретпен сәйкестендірдік бірінші суретіміздің қасындағы дөңгелекшелерде дәрігер екінші сөзіміз әтеш ол үшінші суретпен сәйкесті және үшінші сөзіміз дәурен ол екінші суретпен сәйкестендірдік өте жақсы жарайсыңдар осы дәрігер әтеш дәурен деген сөзді дәптерімізге әдемілеп жазып қояйық келесі енді жазу дәптеріміз бізде бәрімізде бар сол дәптерімізді ашып 108 сегізінші сабақты жазуға тырысып көрейік бұл жерде құрамды әдібісі бір сөздер берілген жалпы балалар бүгін біз сабақта сонымен не істедік бүгінгі сабақта біз әдібісін қайталадық сөздік диктант жаздық білімімізді бағаладық қаншалықты меңгергенімізді кешегі сабақты жаңылтпашты айтып көрдік және әріптерден сөз құрадық бүгінгі сабаққа сен белсене қатыстың деген ойдамын сабағымыз осымен аяқталды келесі сабаққа кездескенше сау болыңдар